Сарқыны болғаннан соң сақ бабаның төріктің қаны қайнап тапқан арын Олылығын уыз ғып таңдайыма күлтегіннің бір тегін жаттағамын Туған елім өкілеп тай күнімде есімде есілдікке баптағаның Ақ сүтімен анамның ақ батасын бойыма тұмар қылып сақтағамын Алла деп алқалы топ аламанда ақ батаңмен жанымды аптағамын Армысың ардам екен айналайын Өзіңсің ақ қайнарым бақталабым Төркін деген қызына төрін берген Шежірелге сырымды ақтарамын Гүлсін айлап отырсаң қиқу салып Арындап абыллайлап аттанамын Ел намысы деген ғой ер намысы Қолдасаң құйындатар ақтабаның Қызыл тілім сыйыңның садағасы Құрметіңе құл болсын атпал әнім Алталаш ат жаптырып сауын айтқан Мәресінен айналдым ақ қаланың Мерекең құтты болсын баян мекен Мен сенде туғаныма мақтанамын Шешенден тіл шеберден дат қалама Байдан алтын патшадан тақ қалама Келдің баман келістел келбет тұлы Айтарыңды айтып қал ақ қалада Баулыған байсалдыққа аппағана Сол ананың үмітін ақтап ала Үйірген сөзден қамшы құлынымды Тіл көзден сақтас екен қақтағала Жалтақ қарайды жеңгесіне Айлалы айбарынаны сақтанама Қонағымсың күдікпенен Мейдос көңіліме жат қарама Қонағын төресіндей сыйлайтұғын Құшағын туған елдің баққа бала Тақылдақ тентекпенен тілдескенде Намыс үшін болса да жақталама Қос танауын таңқитып сабазданған Мына қара түйнекті аққа Таз жабала секілді ертектегі Кім білсін таңдайдан нәр ақтарама Ауылдың алтауызын аяқтаттым Қыдырманың жырын төк қатпа бала Гүлсін ай шиқуым деп өрнектеді Мүмкін бе туған жерге жер жетпегі Расында шиқуға орнағандай Жеті бірдей ғаламат жер көктегі Қарттары өлең құмар қазыналы Сәбейі де жыр сүйгіш жөргөктегі Алақаның даямай ұрарсыздар аяулы Гүлсін айдың жерлестері әгигәгім ай Бисмилла алқаға жыр арнап тіптен Шығайын шалғұйрықтай шарлап тіктен Ассалау мағалайкым сарабдал жұрт ақынның әр сөзінен салмақ күткен Алтын үш бұрышымның бір бұрышы осы өңір байлық тұнған аумақ күттен Дүниеге әйгілі ақмақтасы қарайлас тауға шөккен қарлақ бұлтпен Ұрпағым бесігін дақ сусындатқан ізгілік дейтін бәлзәм шәрбәт сүтпен Оңалған отырақты ел жағдайы демейтін ешкімнен де жамбақтық кем Құлашы кең жайылған әр базарда сырасы бар Шинжаңды жаулап біткен
Мен осы құтыйған жерге келіп шабыттың қаршығасын самғаттық кең. Үндесіп ұлы жоңғар жатыр бүгін тілдесіп қазақ дейтін ардақ тұлтпен. Қолдасын бір тәңірім шиқу сені, ордасын ұлы тойға арнап тіккен. Әгигәгім, әгигәгім ай. Тұрғанда жанар таудай маздап кеудем, тартайын әріптеске аздап керуен. Шыңдарға қанат қаққан ақын кепті үлгі алған Жамалқандай сөз бапкерден. Сездіріп сергектігін сақынада көз жұмып киек атқан тезнақ мерген. Мен бірақ осы жолғы сапарымда қыздармен айтсам деп мәз боп келгем. Ал енді бұйырғаны пысқаны деп дұрыс қой, келіншекті де қозғап көрген. Қыз жоқ кезде жұбаныш бұның өзі, үйрек шықса қуаныш қаз жоқ көлден. Әгигәгім, әгигәгім ай. Қарша деп тарттың маған дүзу керуен, түлкідей құйрығымен ізін көмген. Ертекте қанғалыққа жарлық шашқан бір мықты талдамақ боп құзырлы елден. Дәл сонда тазша бала қанға келіп сынынан өтпек болып дізімделген. Қанның әр сынағынан түгел өтіп, жеңілгенім мойындап қана ақыры тазшаға айдай сұлу қызым берген. Сен де мені тазша бала деп отырсың, қызынып тисе сөйлеп қызық жерден. Қоятын шарт беретін қызың бар ма, өкідей үлбіреген үзім жеңгем. Әгигәгім, әгигәгім ай. Тірліктің рауандаса таңға бағы, жігітке ар бағалы, жан бағалы. Үйрек жоқта қазғада қанағат қыл, аққудың талықпасын арман әні. Аспандағы айдан сабаптыққан жан, чамасы жоқ шалдығып чаңғабады. Қыз барма деп қылғына қалатындай келіп бедің қалыңдық таңдағалы. Майданда жеңгең сенің қыздан артық, сілкінткен чабытымен таудаланы. Тазжа десем тазжаның артық жағын бас үнейіп бұл отыр заулағалы. Тазжаның жолын берсем отырсың ба, қырық өтірігіңмен алдағалы. Жігіт болсаң қырық ауыз өтірік айт, айта алмасаң аңыз боп дауғаладай. Өтірік болса егерде айтар әнің, мен онда су жорғадай тайпаламын. Қырық шумақ өтірік айт десеңіз, мен қалай талабыңды қайтарамын. Уақыт қысқалығын ескеріңіз, сондықтан оған бұлай ой табамын. Қырық шумақ өтірік айтпасам да, қырық түрлі өтірік айталамын. Әгигәгім, әгигәгім ай. Бірінші ана тілім бұлғанған жоқ, екінші ата тілім мұңданған жоқ, үшінші атқа мінер азаматтар алатын несібеден құрғалған жоқ. Ұлтаны 6 қабат алашымның ұрпағы құмар ойнап құл болған жоқ. Ұлының тойлағаны у болған жоқ, қызының ойлағаны пұл болған жоқ. Жұбайлар ажырасып жыр болған жоқ, сәбилердің жанары суланған жоқ. Жастары астар болып ақиқатқа батыстық ағымменен уланған жоқ. Ішкер барып сауданың жолын ұғып, алаяқ саудагерге шырмалған жоқ. Келіндері ибадан құрғалған жоқ, енелердің беттері тырналған жоқ. Қалталысы қайқайып бұлданған жоқ, арқалысы шалқайып тұлданған жоқ. Ит басына жатырмыз іркіт төгіп, қысқасы бар адамда мүлдарман жоқ. Айналайын жеңеше қинай берме, енді айтар өтіріктен дым қалған жоқ. Әгигәгім, әгигәгім ай. Айқастың қандайына төте барар,
міндетін адалдықпен өтеген әр. Гүлсінай деген мықты сен едің ғой айтыста әр қадамын бекем алар. Үйіңізде қобызшы күйеуің бар, жүрегі өнергістік неке адал. Әр айтыстан шақырту келген сайын көкеңнің таңдайынан шекер ағар. Шақырту маған ғана келіпті деп ағамды жалғыз тастап жеке барар. Бұл кеттесін үйдегі қайран ағам ошақтың бар жұмысын көтер алар. Еркелетіп бағуды жөн көрген ғой махаббаты болғасын етене бал. Әйелді бастан дейтін тың мақалдың мәнісін сіңірмеген жетеге дәл. Сөйтіп зиян шеккен ғой қайран ағам, еркегеншек еріне теке болар әгигәгім, әгигәгім. Теке дейме, тексіздеу қылықпенен. Мен осы әзіліңден күдіктенем. Тәлейсіз аңшы емеспін, аңқау көңіл қан сонарда ештеңе ілікпеген. Тіршіліктің күйбіңім басып өтіп, ақындық ар сапармен күліп келем. Ағамда аттандырат жол болсын деп аяулы адал жарлық үмітпенен. Шаңырақ чаттығының төп негізі, сыртта мырза үйде құл жігіт деген. Әйел деген жарты әлем терезетең, әр жолды тағдыр өзі іріктеген. Ақындық аружданым қалғымаса әлі талай сапарға шығып көрем. Сен айтқан еркелікті ертек қылып жан емеспін күн үшін күлік жеген. Жамалқан бүбі мәри апамдардың басып өткен жолымен жүріп келемі, ей. Шындық шіркін шырқаулы дастан маған, жалғандық жаңа жырет басталмаған. Таз жабала тақылдақ болғаны мен бейпілдіктен береке қашқан заман. Сенен қалған жалғандықты мен айтайын, салатын қартқа уайым жастар қалаң. Ішпек жемек өндіріп жарақсыздан киер киім толымсыз астарлаған. Жанға дәру дәрісін тұтынсаңыз шипасы жоқ албасты басқан заман. Сәбилерге өндіріп толымсыз сүт ана байқұс абдырап сасқан заман. Жарнамасын жаңғыртып аспандаған бұқараның тапқанын шашқан заман. Ертең қалай құзырлы ұрпақ болар, жалғандықтан жанарын ашқан балаң. Жалған ұрпақ көбейірін аспасқанда, тілсіз ділсіз сөйлейтін басқарнадан. Жалған тауар, жалған ас, жалған ұрпақ өндірулі асқандай тастан қазан. Жалғандық базары жоқ қазақ бабам, ертеде көштен қалып аш қалмаған. Ал бүгінің ғалымнан залым озып, ардагерден саудагер асқан заман. Бар шаттығын сыйлардай керім дала, ерланның көңілінің тоғын қара. Ағасына жүрегі ауыратын сен өзі көрінесің көрім бала. Жүрген соң тойын тойлап әнін айтып, еркемдеп еркелетер елін ғана. Отау болу ойы жоқ қаңғы бастың, оғаштау оспадарлау сорын қара. Бұзауға да түседі бұқа күні, тағдырдың дойбы тасы қолыңдама. Ертең келіншек алғаныңда біз көрерміз, сері боп жүргеніңді сенің ғана.
сен дағы төселерсің от пен суға, төрін ылғи сыйламас келін бала. Өзіңізден зор шығып көз көгертіп, отқа таңып кетпесін келін бала. Қаңғыбас деп кім айтты сізге мені? Бұл сөзің жүрегіме мұз көмеді. Сал сері құмырымды түсін алмай талайлар қаңқу сөзін дізбеледі. Сал бір жан ел аралап салдық құрып сараны жеті судан іздебеді. Ал талашты аралап әнге салған әсеттің кең таралған ізгөліңі. Таңжарық таутастасып өлең айтқан күндестер түйреседі бізбен оны. Ал бүгін ерлан салда ел қыдырса бабалар жүріп кеткен ізбенеді. Қасқыран қияқ ұшып құз дөледі, ер жігіт үйде туып түзделеді. Әгигәгім ай. Сөйлемей ана жақтан мына жақтан, кей жағдайды айтайын туралатқан. Тағылымы тереңде бабалар ай баласы 5 жасында құлан атқан. Қырықта қыра салмай қыртқа айналып жатпайтын жол ортада құлап аттан. Енку жер шалған ерлер туып атаның ақылынан бұлақ аққан. Немересін ертекпен сусындатып әжелер тәліменен шыра жаққан. Ағайым біздің жағдай қалай болды, жағдайды айтам жаныма сірә батқан. Ибасыз қыз ұждансыз ұл көбейді, ұяттың пердесіне сына қаққан. Кәсібі былиярдпен қарта болып уланған, санасы ақша миярақтан. Қазаққа Қазыбектей ұл тусы екен талғамы тау, ой орман қиялақтан. Сондықтан ұрпақ жайлы ойданайық шақта, бұл пайдасынан зиян артқан. Ұрпақты ұрықты қып өсір алсақ қанатты жебе болар қияқ артқан. Қазаққа қасқыралар сырттан керек, үй күшік баулымаңдар ұя баққан. Әгигәгім ай. Тартынбай толғар болсам дала жақтан, болармын нұр құйғандай сана қақтан. Осында емілдейтін ер көзем бар Тарбағатай тауынан тарап аққан. Бір кезде арнасына сыймайды екен көрген жандар болатын ғаламаттан. Ал бірақта уақыт өткен сайын толқынын азайтып тұр жаға қатқан. Ертеңгі тағдырынан алаңдатып жүрегін жұмыр жердің жаралатқан. Гүлсінай сенде бір кез ақын едің, аумайтын мұзда шапқан тағалаттан. Сөзіне бабалардың сарын қосып, көзіне құралайдың садақ атқан. Уақыт өткен сайын сенде бірақ жүгіңнен айнып жүрсің заман артқан. Кеже ежелгі шабысыңды сағындық қой, аңсаттырдың кезіңді баға батпан. Емілменен тағдырлас ақынсың ау, барған сайын тартылып бара жатқан. Әгигәгім ай. Ал қалел аламанның алдаспаны, ал ақын арыл өмірдің жандастаны. Бала ақын ақ ақынның ізін басса, емес пе атан жүгі жалғасқаны. Қызыл тілін қиыннан қиыстырып, халықтың болу қиын талмас жағы. Чөпірекке түйіп ап ар намысын, қан жақын топ ортада ән бастады. Сол еңбегі кей кезде ескерілмей, ұмыт болар тас кешіп тау басқаны. Емілдей тартыласың деп қалдың ба? Менен түгіп көрген жоқ ой дастаны.